Баршаңызға сәлем достар. Бүгінгі видеода біз балабақшада өткізілетін бас киімдер шеруіне ерекше идеяны жасап үйренетін боламыз. Ол үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып қолдап қойыңыздар. Ең алдымен ақ фетрді балаңыздың басының өлшемімен, ұзындығымен мен 56 деп алдым. Осылайша ұзынша етіп қиып алып, жабыстырып, цилиндр дайындап алатын боламыз. Енді сол цилиндрімізді тұтас фетрдің үстіне қойып, ішкі домалақ бетін сызып алатын боламыз, және жиегін, козерогын айналдыра сызып алатын боламыз. Міне осылай қиып алдық. Енді бірінші сызыққа дейінгі жерді осылай қайшымен қиықтап қиятын боламыз. Міне барлығын осылай қиып алдық. Енді осыны ыстық клейдің көмегімен бағанағы цилиндрімізге біртіндеп отырып, ішкі бетіне қарай жабыстыратын боламыз. Міне осылай айналдырып жабыстырып шықтық. Сол кезде бізде шляпа дайын болды. Төбесін жаппайтын боламыз. Енді ақтан, розовыйдан осындай құлақ дайындап аламыз. Ақ фетрден единорогымыздың мүйізін, золотистый фоамираннан мүйізді қаптайтын барлығын қиып дайындап, көздерін қиып дайындап аламыз. Енді төбесіне біз единорогтың бас киімін жасайтын болғандықтан, мүйізінен бастап ыстық клей арқылы жабыстыратын боламыз. Ол үшін шляпамыздың төбесін бір-біріне қарама-қарсы етіп жабыстырып, осылайша ыстық клеймен құлақтарын орналастыратын боламыз. Енді кәдімгі шар байлайтын қағаз лентаны алып, осылай артқы жағына единорогымыздың шашын істейтін болғандықтан, бір-бірінің үстіне осылай ыстық клей арқылы жабыстырып, оны қайшының көмегімен 2-3-ке бөліп, және қайшымен тартып бүйралайтын боламыз. Осы видеода көрсетілгендей етіп бүйралайтын боламыз. Өте әдемі болады. Осылай барлығын бүйралап, сосын жылтырақ фоамираннан көздерін, кірпіктерін, гүлдерді, осы гүлдің жасалу жолы менің видеомның ортасында бар. Осындай гүлдер жабыстырып әсемдейтін боламыз. Міне артқы жағында шашы, жан жағында гүлдер, барлығын жылтырақтан, фоамираннан істесеңіздер өте әдемі болады. Назарларыңызға рахмет. Егер менің бас киімдер шеруіне арналған бас киімім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.